Ерболат Құдайбергенов жаңа үнтаспа дайындауда. Бұл жаңалықты біз әншінің инстаграмдағы парақшасынан байқадық. Толығырақ білу үшін директоры Гауһармен тілдескен болатынбыз. Сөйтсек, альбом екі тілде болмақ, бірақ қашан жарыққа шығатыны белгісіз. Бүгінде оның ішінде 10 ән бар. Айтпақшы, олардың барлығы да жаңа туындылар. Ерболат ішінен «Ай мен күннен жаралған қыз» әніне бейне баян түсіруді жоспарлауда. Бұл композициясының сөзін өзі жазған, ал бейнеклип баяғы сол махаббат жайында болмақ. Ең қызығы комедиялық жанрда. Әртіс сонда басты рөлді сомдайтын көрінеді. Түсірілімді жаздың басында бастаймыз деп отыр. Ендеше Құдайбергеновтен жаңа туындыны күтеміз. Айта кетейік, 23 маусым күні Астана Экспо 2017 амфитеатрында сағат 21:30-да өтетін Sound of Gakku фестивалінде Ерболат Құдайбергенов өнер көрсетеді. Егер сүйікті әншіңізді жанды дауыста тыңдаймын десеңіз, аталмыш кешке асығыңыздар.